Әдебиеттік оқу сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабақта ақылды аспаз атты ертегімен таныс боламыз. Бүгінгі сабақта сенің білетінің ертегінің мазмұны, шығарманың композициялық құрылымы. Ал сенің меңгеретінің шығарманың композициялық құрылымын анықтау, баяндау тәсілдерін қолданып, шығарманы қысқаша мазмұндау. Композиция дегеніміз не? Композиция көркем шығарманың құрылысы. Оқиғалы шығарманы сюжетті шығарма деп те атайды. Шығарманың құрылысына тоқталайық. Шығарманың басталуы, дамуы, шиеленісуі, шарықтау шегі және шешімі болады. Бүгінгі ертегінің авторына тоқтала кетейік. Шәкен Күмісбайұлы, жазушы, аудармашы. 1943 жылы 17 қазанда Алматы облысының Ақсу ауданындағы Қаракөз ауылында туған. Қайсар бала, қалам мен дәптер, шатақ шырпы, солақай атты кітаптары бар. Енді ертегіні бірге оқиық. Ертеде бір патша маңайындағы патша уәзірлерді шақырып, үлкен той жасағысы келеді. Той алдында 3 күн бұрын аспазын шақырып алып, мол ақша береді де, базарға барып, дүниедегі ең дұрыс, ең қымбат азық-түлік сатып әкел. Үстелдің үсті ең дәмді, тіл үйіретін тағамдарға толы болсын, деп бұйырады. Аспаз базарға барып, патшаның берген бар ақшасына малдың тілін сатып алады. Дәмдеуіштерді қосып, патша үстеліне қойылатын тағамдарды дайындайды. Сонымен жан-жақтан меймандар келіп, патша дайындалған тағамдарды әкелуді бұйырады. Аспаз әр қонаққа бір түйір піскен тілден ұсынады. Қонақтар дәмді етті тез жеп қояды. Патша тағамның тағы бір түрін алып келуге әмір етеді. Аспаз тағы да қонақтарға тіл ұсынады. Қонақтар аң-таң болып іштерінен, бұл жердің салты осылай шығар, деп ойлайды. Қонақтар ұсынған тағамды жеп, енді не берер екен, деп күтеді. Патша бұйырады. Тағы да тіл әкелінеді. Бізге неге бір ғана тағамды береді, дейді қонақтар патшаға. Патша аспазды шақырып алып, мен саған төрткүл дүниедегі ең дәмді, тіл үйіретін тағам дайында дегенім қайда, мынауың қалай, деп ренжиді. Уа парасатты патшам, бұл жарық дүниеде тілден артық не бар? Тіл патшаны таққа отырғызады. Тіл соғысты тоқтатып, екі жақты келісімге әкеледі. Дүниедегі ең тәтті сөздерді де тіл айтады. Аспаздың сөзіне қонақтар таңданып, тапқырлығы үшін мақтайды. Ақыры олар бір-бірімен ақылдасып, аспазды дүниедегі ең жаман нәрсені сатып алуға қайтадан базарға жібереді. Аспаз бұл жолы да тіл сатып әкеледі. Ау, мен саған дүниедегі ең жаман нәрсені сатып әкел деген жоқпын ба, деп патша ашуланады. Парасатты патшам, ойлап қараңызшы, дүниеде тілден асқан бүлдіргіш бар ма? Тіл достықты, келісімді, бейбітшілікті бәрін білдіреді. Бұзады, қиратады. Дүниедегі жаман сөзді де айтатын тіл емес пе? Мұны жалған деңізші. Патша да, оның қонақтары да
үндей алмай аспаздың ақылына таң қалыпты. Балақай, саған ертегі ұнады ма? Ендеше тапсырмалармен жұмыс жасайық. Бірінші тапсырма. Берілген оқиғаларды ретімен орналастыр. Бізге неге бір ғана тағам береді, дейді қонақтар патшаға. Мен саған төрткүл дүниедегі ең дәмді, тіл үйіретін тағам дайында, дегенім қайда, мынауың қалай, деп ренжиді. Екінші үзінді. Ертеде бір патша маңайындағы патшаларды, корольдерді, уәзірлерді шақырып, үлкен той жасағысы келеді. Келесі үзінді. Парасатты патшам, ойлап қараңызшы, дүниеде тілден асқан бүлдіргіш бар ма? Тіл достықты, келісімді, бейбітшілікті, бәрін бүлдіреді, бұзады, қиратады. Дүниедегі жаман сөзді де айтатын тіл емес пе? Мұны жалған деңізші. Патша да, оның қонақтары да үндей алмай, аспаздың ақылына таң қалыпты. Келесі үзіндіге назар аудар. Аспаз базарға барып, патшаның берген бар ақшасына малдың тілін сатып алады. Дәмдеуіштерді қосып, патша үстеліне қойылатын тағамдарды дайындайды. Және соңғы үзінді. Ақыры олар бір-бірімен ақылдасып, аспазды дүниедегі ең жаман нәрсені сатып алуға қайтадан базарға жібереді. Берілген үзінділер түсінікті болса, оқиғаның ретіне сай орналастырып шық. Қане, жауабымызды бірге тексеріп көрейік. Сенің берген жауабыңмен менің жауабым сәйкес келді деген ойдамын. Жарайсың. Екінші тапсырма. Ертегінің композициялық құрылымын анықта. Мазмұны. Бірінші, қонақтардың патшаға шағымдануы, патшаның ренжуі. Екінші, патшаның той жасағысы келіп, аспазды базарға жіберуі. Үшінші, патшаның да, оның қонақтарының да аспаздың ақылына таң қалуы. Төртінші, аспаздың қонақтарға екінші рет тіл ұсынуы, қонақтардың аң-таң болуы. Бесінші, аспазды дүниедегі ең жаман нәрсені сатып алуға қайтадан базарға жіберуі. Төменде ертегінің композициялық құрылымы берілген. Сәйкес орындарға қойып шық. Тапсырманы бірге тексеріп көрейік. Бірінші үзіндіде оқиғаның шиеленісі берілген. Ал екіншіде оқиғаның басталуы. Үшінші бөлікте оқиғаның шешімі туралы айтылған. Ал төртінші бөлікте оқиғаның дамуы берілген. Бесінші бөлікте оқиғаның шарықтау шегі берілген. Бұл тапсырманы дұрыс орындадың деген ойдамын. Үшінші тапсырмаға назар аудар. Бірінші немесе екінші бөліктің қайсысы бірінші жақта айтылған? Соны анықтап көр. Әрине, бірінші жақта бірінші бөлік айтылған. Базарға барып, патшаның берген бар ақшасына малдың тілін сатып алдым. Дәмдеуіштерді қосып, патша үстеліне қойылатын тағамдарды дайындадым. Бұл тапсырманы да қиналмай дұрыс орындадың деген ойдамын. Сонымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгін шығарманың композициялық құрылымын анықтадың, баяндау тәсілдерін қолданып, шығарманы
қысқаша мазмұндай білуді үйрендің. Әдебиеттік оқу сабағымыз осымен аяқталды.